Арымыз спорт сүйер қауымыз термен астына телернасында қазақстандық және әлемдік спорттағы басты жаңалықтар туралы күнделікті 5 минут айтара. Он мен таныстыратын мен, Мәди Бижан. Біз бастаймыз. Қазақстандық Михаил Кукушкин Ролан Гаррос турнирінің іріктеу сайысын сәтті бастады. Отанасымыз Франция ашық чемпионатында көптен бері өнер көрсетіп келеді. 36 жастағы қазақстандық теннисшінің іріктеу сайыстарындағы қарсыласы әлемнің 151-ші ракеткасы швейцариялық Леандро Риди болды. Тәжірибесі мол Кукушкин 1,5 сағатқа жуық уақытқа созылған матчта көп қинала қойған жоқ. Алдыда 4, алдыда 3 есебімен сенімді жеңіске жетті. Ол 1 эйс жасап, 9 брейкпойнттың 4-теуін өз есебіне жазды. Риди 5 эйс, 1 брейкпен көзге түсті. Михаил Кукушкин іріктеу турнирінің финалына шығу үшін әлемнің 215-ші ракеткасы Австралия өкілі Ли Тумен таласады. Ол дүниежүзілік рейтингте өзінен 10 сатыр жоғары тұрған ұлыбританиялық Оливер Кроуфордты тартысты матчта тізе бүктірді. Қазақстанның бірінші әлемнің 19-ші ракеткасы Александр Бублик Лион ATP 250 турнирінің ширек финалына өтті. Жарыстың екінші ракеткасы болып тіркелген отандасымыз екінші айналымда дүниежүзілік рейтингте 93-ші орында тұрған австралиялық Александр Вукичпен бетпе-бет келді. Қазақстандық теннисші 1 сағат 11 минутқа созылған бәсекеде қарсыласын 6-да 4, 6-да 2 есебімен қапы қалдырды. Бублик 10 эйспен бірге 3 брейкпойнттан шашу шығарған жоқ. Вукич 3 эйспен шектелді. Александр Бублик келесі ойында әлемнің 57-ші ракеткасы ресейлік Павел Котовты сүріндірсе, жартылай финалға жолдама алады. Чехияда өтіп жатқан хоккейден әлем чемпионаты жалғасуда. Топтық кезең аяқталып, қазір элиталық дивизиондағы плей-офф сатысына шыққан барлық құрама анықталды. Жарыстың 1-4 финалында 23 мамырда Канада мен Словакия, Швеция мен Финляндия, Германия мен Швейцария, АҚШ пен Чехия кездеседі. Жартылай финал ойындары 25 мамырға белгіленген. Финал мен 3-ші орын үшін сайыс 26 мамырға жоспарланған. Айта кетсек, биыл Қазақстан құрамасы элиталық дивизиондағы орнын 5-ші жыл қатарынан сақтап қалды. Отандық хоккейшілер топтық кезеңде Франция мен Польшаны 3-1 есебімен жеңсе, Словакияға 2-6, Латвияға 0-2, Швецияға 1-3, Германияға 2-8, АҚШ-қа 1-10 есебімен есе жіберді. Әлем чемпионатына қысқаша ақпарат бере кетсек, бұл дода 1920 жылдан бері тұрақты түрде өткізіліп келеді. Содан бергі кезеңде Канада 28, Ресей 27, Чехия 12, Швеция 11, Финляндия 4, АҚШ 2, Ұлыбритания мен Словакия 1 мәрте жеңіс тұғырына көтерілді. Ал қазақстандық хоккейшілер 1998 жылдан бері әлем чемпионатының элиталық дивизионында ел намысын қорғайды. Әзірге ең жоғарғы жетістігі 2021 жылғы 10-ші орын. Тони Кросс футболдағы мансабына нүкте қойды. 34 жастағы жартылай қорғаушы Германиядағы Еуропа чемпионатынан кейін жасыл алаңға оралмайтынын жеткізді. Бұл жөнде өзінің әлеуметтік желідегі ресми парақшасына «Реал Мадрид менің жүрегімдегі соңғы клубым болады. Бұл команда мені толықтай өзгертті. Тек футболшы ретінде емес, адам ретінде де қалыптасуға септігін тигізді. Бұл жерде үлкен тарих өз бастауын алды және осы тарихтың аяқталар тұсы келді» деп жазба қалдырған болатын. Кросс Канза клубының түлегі 2007 жылдан 2014 жылға дейін Бавария сапында доп тепкен. Мюнхендік ұжым үшін 205 матч өткізіп, 24 гол, 49 голдық пас берген. Және Чемпиондар Лигасында топ жарып, Бундеслиганың 3 дүркін жеңімпаз атанған. 2014 жылдың жазында Тони 25 миллион евроға корольдік клуб қатарына қосылады. Мадрид сапында жүріп, 4 рет Чемпиондар Лигасында, 4 рет Ла Лигада, 1 рет Испания кубогында, 4 рет Суперкубокта топ жарған. Жаңа тегін экспресс ойна. Винлайн букмекерінен Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Сонда 5 миллион теңге сіздікі болуы мүмкін. Винлайн қосымшасының экспресс бөліміне кіріп, экранда көрсетілген ойындардың нәтижесін тапсаңыз, жүлде сіздікі. Еш күмәніңіз болмасын, Винлайн төлейді. Спорт әлемінен келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Жеңісті күндерді жүздескенше, сау болыңыздар.